Идеал газ молекулалары нөлдік көлемге ие және бір-бірімен соқтығысу кезінен басқа уақытта өзара әсерлеспейді. Нақты газ келесідегідей жағдайларда идеал газ қасиеттерін көрсетеді. Оның молекулаларының көлемі газ көлемімен салыстырғанда анағұрлым кіші. Молекулаларының өзара тартылыс күші өте төмен. Идеал газ моделі газ қатты конденсияланбаған жағдайда және температурасы қатты төмен емес кездегі сол газдың іс-әрекетін дәл болжауға мүмкіндік береді.